Алматы облысы Ақсу ауданы полиция бөлімі басшысының қызметкерлермен дөрекі сөйлесіп балағаттағаны жазылған видео әлеуметтік желілерде тарап кетті. Сондай ақ ауданның бас полиция түнде мас күйінде қарамағындағы тәртіп сақшыларымен көше кезіп тұрғындарды қорқытқан. Қазір облыстық полиция департаменті ішкі қызметтік тексеруді бастады. Ал кадрларды желіге басшысының бейәдеп қылықтарына шыдамаған қызметкерлердің бірі салған сыңайлы. Себебі барлық видео полицейлер кеудесіне тағатын арнайы құрылғыға түсірілген. Аталған дерек бойынша қызметтік тергеу тағайындалды. Тексеру барысында полиция департаментінің басшылығы лауазымды тұлғаның іс-әрекеттеріне принципиалдық баға беретін болады. Қызметтік тергеу нәтижелері туралы қосымша хабарланады.